Оралда жоғары сұрыпты нан 190 теңгеге қымбаттады. Дүкеншілер бүгіннен бастап 20 теңгеге өскен асатасы бағасының тағы бұлай шарықтауының себебін түсіндіре алмады. Ал шенеуніктер не дейді? Тілші тарқатсын. Сколько стоит 190 высший сорт? Узинас Куртранда, Жовар Суртунан Багаса, Жала Сатуша, Хандай, Жестух Сантинке, был Бербурке Нанан Хунакиши, Жижит Пстинке Булатн, Сон Менхатар Сатушлар на Айту Бонша, Тасмалда Ушлар, Бердин Жирматинки, Камбаттаган Турала, Ешкандай, Сивививин, Сундрмиген. Аймахта Асатасман Камбаттау Сививин, Аул Шарвашлар Баскармасы Сундр Бириалмат, Ал Сатушлар, Он Нанжа Слатн, Тарам Дардан Багаса, Уотас Карктинги, Куртку Тирлиенайта. Вальмимай Ханджак, цены на Англатуре. Жберды и все. Кашан ғымбатта бет соң бұрын? Бүгін прикай бұрын ғымбатта да. Тағы қандай тағам өнімдер оннан жасыларды ғымбатта бәді? Печеньелар ғымбатта да. Қанша пайызы ғымбатта шыңын? Пайызын білмейм, қанша кенін. 20-30 теке ғымбатта? Да, 20-30-40. Наубайшылар нан бағасының өсуін оның қымбаттауымен байланыстырады. Өңірдегі басшылар бірінші сұрыптағынан бір жылдан астам уақыттан бері облыс бойынша 90 теңгеден сатылуда. Бұл республика бойынша ең төменгі баға деп қайталайтынын жиі естейміз. Бұл жолы да тап осындай жауап алдық. Қазақстан Республикасының қаулысына сәйкес әлеуметтік маңызы бар тауарлар қатарына 19 тауар тұр жатады. Жаңағы нан мәселесі бойынша оның ішінде нанның бірінші сорты кіретін болады 19 түрдің ішіне. На жоғарғы сортынан ол 19 түрдің ішіне кірмейді. Соған сәйкесті біздің басқармамен бұл әлеуметтік маңызы бар тауар өніміне мониторинг жүргізілмейді. Сатушылардың айтуынша бірінші сұрыпты 90 теңгенің наны үзіліспен немесе аз көлемде жеткізіледі екен. Яғни бұл тұрғындарды тоқтай қамтамасыз ете алмайды. Күн сайын баға өсіп жатыр. Кеше осы жерде нан 170 теңге болса, бүгін 190. Ал прендік 320 болса, бүгін 420. Не масқара? Енді нан жейміз бе, секер онсыз да жоқ. Нан бағасы әлеуметтің тұрмыстық көңіл күйіне бірден әсер ететін өте өзекті фактор. Сондықтан бұл бағытта жергілікті атқарушы билік тиімді де ұтымды шаралар белгілейді деген ойдамыз. Айнұр Төлеуғалиқызы, Олег Писаренко, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.